Жылту маусымына дайындығы аясында Астанада рейд өтті. Тәртіп сақшылары жеке тұрғын үй секторын аралап, тұрғындарға өрт қауіпсіздігіне қатысты ақпарат таратты. Жыл басынан бері Астанада 400-ден астам өрт тіркелді. Оның 164-і жеке тұрғын үй секторында болған. Рейд кезінде жылту пеші мен электр сымдарын дұрыс қолданбауында заң бұзушылықтар анықталды. Полицейлер әсіресе жатақханаға айналған тұрғын үйлер мен саяжайларда өрт қаупі жоғары екенін алға тартты.